Суреттерге қарай қойыңдар, балалар. Тау тастың арасында қойларын іздеп жүріп бір тауға барады. Тауға барғаннан кейін жаңағы кісі енді тауға қарай шығып бара жатқанда таяғын ұстап шықпайды ма тауға қарай, былай тасқа сүйеніп. Сол кезде жерден таяғының басына магниттің бір қара тастардың жабысқанын көреді. Бұл не екен деп алып зерттетіп қараса, ол не болып шығады? Магнит болып шығады. Оны Магнус тасы дейді. Ол кісінің аты Магнус екен. Содан бастап жаңағы магнит тастары екені анықталғаннан кейін Магнус деген кісінің атына байланысты, Магнус деген кісінің атына байланысты магнит деп табылған екен бұл. Балалар, енді магнитпенен көрейік, иә? Мінекей. Қандай зат? Темір. Темір. Болт дейміз, иә? Шуруп. Бұл неғылады екен магнитке? Тартылады екен, иә? Тартылады екен. Өйткені бұл темір, иә? Темір. О, мынау не? Кіл. Бұл тартылады ма екен магнитке? Тартылады екен, иә? Жарайсыңдар. Ал мынау өшіргіш резинаны көрейік. Тартылады ма магнитке? Жоқ, тартылмайды екен. Олай болса, резина магнитке тартылмайды екен. Ал жіпті көрейік. Тартылады ма? Жоқ, жіп те тартылмайды екен, иә? Ал мынау ағаш қарындашты көрейік. Тартылды ма магнитке? Жоқ, тартылмады. Ал мынау қағазды көрейік. Тартылды ма? Жоқ, қағаз да тартылмайды екен. Қағаздар да магнитке тартылмайды екен. Ал мына сымды көрейік. Тартылды ма? Тартылды сым. Ал инені көрейік. Тартылды ма? Магнитке тартылды. Сонда қандай денелер магнитке тартылады екен? Темір денелер, иә? Құрамында темірі бар денелер магнитке тартылады. Инені жоғалтып алдық дейік, ал түсіріп. Ине қауіпті зат. Оны тауып алуымыз керек, иә? Аяққа кіріп кетсе болмайды. Мінекей, балалар. Түскен инемізді тауып аламыз. Жақындатып магнитпен. Нені алды? Мінекей, топырақтың арасынан темірлерді магнит өзіне тартып алып жатыр, иә? Тағы да жылжыта ғой, тағы не шығады екен? Тағы не шықты? Бәрін бүйтіп жақындата ғой. Не алды? Міне, ине, шуруп, болт, шегелердің бәрін топырақтың арасынан, топырақты бүйтіп қолыңмен қопармай-ақ магнит арқылы тез тауып алуға болады екен, балалар. Көрдіңдер ме? Қазір суға ине түсіп кетті дейік. Және майда екі шеге түсіп кетті шелектің ішіне. Енді соны алу үшін біз не істейміз? Магнитпенен тартып аламыз қолымызды суға малымай-ақ. Келе жатыр ма? Міне, суға малымай-ақ мінекей шегелерді тартып алдық.